Еліміздің мал шаруашылығына дүниежүзілік банк қолдау көрсетуге ниет білдірді. Бұл туралы қаржылық институттың Қазақстандағы тұрақты өкілі Ато Браун мәлімдеді. Дүниежүзілік банк 5 жыл ішінде елімізге 500 миллион доллар қаржы құюға дайын. Ақшаның басым бөлігі қазіргі заманға сай мал соятын орындар құрылысына және жаңа техникаға жұмсалмақ. Банк өкілдерімен кездескен вице-премьер ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шүкеев бұл қаражаттың бір бөлігі 100 мың шағын шаруа қожалығы қолдау көрсетуге және қосымша 1 миллион гектар жерді суаруға жұмсалатынын жеткізді. Оның ішінде ірі қара малдың импортына үлкен мән беріледі. Шаруаларға мал импорт үшін 15 жылға дейін төмен пайызды несие беру көзделген. Біздің елге ет тұтыну бойынша ірі әрі қарқынды дамып келе жатқан екі нарық Ресей мен Қытай тиіп тұр. Мұнымен қоса Иран, Парсы шығанағы мен Орталық Азияға да шығаламыз. Сондықтан дүниежүзілік банктың осындай қолдау көрсеткен үшін алғысымызды білдіреміз. Мал шаруашылығын дамыту үшін бізде барлық жағдай бар. Жайлау көлемі бойынша Қазақстан әлемде 5-ші орында. Осыны тиімді пайдалана білген жөн.